менің саған жақсы шағалың бар. Бұл менің қолымнан келем екен. Қолымнан келеді. Әлемде қазақтың әнін тыңдату керек. О, дала әншісі келіпті ғой. Бұл Антон Лебедев. Ол жол серігіңіз болады. Сізге бәрін көрсетеді. Қайда оқыдыңыз? Арнайы білім алмағам. Сен надансың. Қазақ даласында өскен. Одақтың уәкілісің ендігәр. Парижде қауышқан Бұл Монпарнас. Ең танымал өнер адамдар осында тұрады. Әміре, жолдасы Леонид Собиновпен таныстыруға рұқсат етіңіз. Кеңес одағының халық әртісі. Жүгіңізді алсам бола ма? Бұл әйтпесе байқаудың алғашқы күніне кешігіп қаламыз. Байқау негізі үш кезеңнен тұрады. Ұлықтардың ықыласына бөлену осындай өмір сыйлайды. Айтқанымен жүрсеңіз, бәрі жақсы болады. Сіз Мұстафа Шоқайсыз ба? Әміре Қашаубаев. Сенің әнің мені туған жермен қайта қауыштырғандай болды. Не естіп отырсың ба? Құстарды. Суды, жерді. Осының бәрі музыка. Сенің есімің қазір ел аузында. Қайда жүрсің? Досыммен кездестім. Сенің досың мен. Дос дегенің Шоқай емес шығар. Дауыс арқылы ол еліне көмектесе алады. Ал оған кім көмектеседі? Түсінші, Әміре. Олардың айтқанымен жүрмесең, тіпті оларға күдіктенуге себеп берсең, екеуміз де оңбаймыз. Өз басыңды ойламасаң да мына мен сорымны аясаңшы. Сонда хабаршыңыз болуым керек пе? Жоқ, бауырым. Хабарым сен өзіңсің. Әміре Қашаубаев. Шоқай. Не әнін айтты? Бәрін айтты. Сахнаға шығармасаңдар, қылмыстарым бәріне әйгілі болады. Got a little rhythm, a rhythm, a rhythm, the bit about to my brain.